Баршаңызға сәлем, сіздермен Луиза. Бүгін сіздермен грузин асханасынан хинкали дайындайтын боламыз. Ол үшін бір стакан суымызға бір шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып, оны ыдысымызға құйып аламыз. Одан соң бір жұмыртқа және де 70% бір ас қасық уксус салып, барлығын жақсылап араластырып, 500 граммдай ұн салып, барлығын жақсылап араластырып, қолымызбенен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды қолымызбенен жақсылап илеп алғаннан соң, бетін жауып, тындыруға қойып қоямыз. Тынған қамырымызды алып, осындай кішкентай бөліктерге бөліп аламыз да домалақ шарик жасап аламыз. Ендігі кезекте салмамызды дайындаймыз. Ол үшін 500 грамм тартылған ет және бір дана пияз, сосын дәміне қарай тұз және де қара бұрыштарымызды салып, кішкене ғана 2-3 ас қасықтай су құйып, барлығын жақсылап қолымызбенен араластырып аламыз. Одан соң жайылған қамырымызға 2-3 қасықтай салмамызды салып, видеода көрсетілгендей етіп түйіп аламыз. Қамырды жіңішке етіп жайып алғандарыңыз дұрыс. Жұқалау етіп жайсаңыздар, жеген кезде ыңғайлы және дәмді болып шығатын болады. Егер сіздер қамырларыңызды осындай қалың етіп жайып қойсаңыздар, ол жеген кезде ыңғайсыз болуы мүмкін және де қалың қамырды жей алмайсыздар. Сол үшін кішкене жұқалау етіп жайсаңыздар болады. Енді осы хинкалиіміздің бәрін түйіп алғаннан соң, қайнап тұрған тұзды суға салып, пісіріп алатын боламыз. Достар, егер де менің видеом сіздерге ұнап жатқан болса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар және де лайк, комментарий жазып қалдыруды ұмытпаңыздар. Қайнап тұрған тұзды суымызға хинкалиімізді салып пісіріп алатын боламыз. Тура пельмен сияқты пісіріп аламыз. Хинкали судың бетіне қалқып шыққаннан соң ала беруге болады. Міне біздің хинкалиіміз пісіп шықты. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын, сіздерден фотоотчет күтемін.